Гарри астында лампасы бар шыны төсекте жатыр. Кішкене болса да жөргекпен жабасы болар еді ғой. Ақпақұлақ Гарри қайтадан Хогвартстан тыс жерде сиқырды пайдаланып отыр. Теледидардағы әйел құлақ қапты екі мәрте тағады. Менің ұқпайтыным, егер Гарри керек жеріне үңіліп, миға сыймайтын нәрселерді жасай алатын болса, онда оған таяқшаның керегі несі? Авторлардың қояншығы. Сонда Дадли теледидарға қарап отырып, тура көз алдында апайының шарға айналып жатқанын аңғармай, оған моншақтар ұшып кеп тиген кезде ғана, мына асымдыққа мән бере бастады ма? Боксшылардың құлағына алтын сырға, адамды түймемен талдыруға болады. Ит Вернонның оң аяғын істеді ме, әлде сол аяғын ба? Оны ойланып қайтамыз. Аламызда екі көріністі бір сценаға тығасыламыз, е? Бірнеше дубльді бір декорацияда түсіре салған оңай ма? Жоқ, одан да әрқайсысын бөлек-бөлек әр жерде түсіре салсаң, қымбатқа шығындалмайсың. Аспанда жарты сағат бойы ұшып жүрген шыңғырған шарғатын тұрғындардың 0.00%-ның ғана назарын еліктіреді. Гарри бағанның дәл алдына құлайды. Келесі кадрда солға жылжып, қайтып орнына келеді. Пердеше сырт жағына түрілген. Келесі кадрда ішіне қарай. Сағат 1:20 кеткен бе? Гарри Дурслидің үйінен жарық барда кетіп қалған еді. Сонда мынадай жылдамдықпен Лондонның ішімен барар жеріне 5-6 сағат бойы жүрген бе? Әй, жай маршруткалардың өзі тез жетіп алар еді ғой. Министр қақпақта жат, бірақ ол өздігінен жабыласылады. Сосын ол қақпақ қайтадан ыстықтап, суық жаққа қашып кетеді. Қандай себеппен профессор оқушылармен бірге бір купеде отыратын болған? Сосын ол қалай ұйықтап жатып, өз орнынан қозғала салып, бірақ минутта ұйықтап қалды ма? Киноға түсіп отырғанда камераға қарамау керек, ақмақ. Дементорлар пойызды ойымен тоқтатады екен. Олай болатын болса, GTA 5 ойындағы пойыздарды осыларға тоқтату керек қой. Бірақ олар не үшін пойызды тоқтатты? Пойыз жүріп бара жатқан жерінен кіре берсе де болар еді ғой. Вагон шайқалғанда Гарриді диванға отырғызып қояды. Ал бөтелкенің табаны столмен өсіп кеткен аушамас. Рон, ты мне ногу отдавил. Сеннен алыс отырған Рон қалай аяғыңды мыжит түсінбеді. Бұлардың Люпин отырған купеге жайғасқандар қандай жақсы болды. Әр рет өтіп кеткенде Гарри өліп қап, кино осы жерден бітіп кетеді. Кейіпкерлердің соңғы сәтінде Люпиннің миында будильник шырылдап кетеді. Оянбай ұйықтап қалғанда кино тағы осы жерден бітіп кетеді. Дементор был здесь из-за тебя. Он ведь искал в позе Сириуса Блэка. Логика асылып баш. Дементор Сириус Блэкті іздеп жүріп, Гарри Поттердің жанын сорып алмақшы болады. Аспандағы толған айды көрсету үшін нөсер жауында кедергі болмайды. Картина ішке қарай ашылады. Ішінен қарағанда бір жерге қарай жоғалып кетеді. Дементоры будут стоять у всех входов в школу. Бірақ дементорлар кіреберіс ауланы күзетіп жүрген жоқ. Айдалада көлдің үстіне топ боп ұшып жүр. Трелани тостағанда ыдыстың үстіне қояды, бірақ Невил оны дастарханнан алады. Хагридтің шалашы екі бөлмелі боп кетті. Біреуін жалға беріп күн көреді ғой. Сосын ол алдыңғы бөлімдерге қарағанда басқа жаққа көшіп кеткен. Құбыжық кітап Ронға білдірмей, бос қолынан пайда болып, қайтадан жоғалады. Киноларда ұшатын жануарлар қысқа жолды таңдамай, көзге әдемі көрінетін жерлермен айналып ұшып әуреленеді. Он убил меня! Убил! Успокойся, это царапина. Қайдағы царапина? Ол тек жеңін ғана жыртты ғой. Гиппогрифті оқушыға шабуылдағаннан соң алшақтату керек пе? Жоқ, жүре берсін, тек дракадан басқа ешкімге тиіспейтін шығар. Соққы шынтағына тиген еді, бірақ білегін таңып қойыпты. Симус Финниган біресе Ронның артында тұрады, біресе ар жақтан көрінеді. Богартпен күресіп, қорқынышты жеңіп, оны күлкілі нәрсеге айландыру сабағында, мына қыздың ойына клоун келген ба? Одан да жыланымыз жақсы еді ғой бұдан. Гарри сабақтан қашып, орнына өзіне ұқсамайтын басқа бір ачкарикті жібере салыпты. Картинадағы толғайыл қасындағы бағанды да өзімен бірге алып кетіп, бегемоттың артына тығылған көрінеді. Жапырақтар бұлай жылдам түспейді. Алдыңғы бөлімдерде бұл фильм қауіпсіздікке онсыз да түкіріп қарайды. Ал мына жерде қолайсыз ауа райында сыпырғышпен ұшыру деген енді... Егер сыбырғыштың басы осылай қатып жатса, мұндай жылдамдықта Гарридің денсаулығы менингит салам алейкум болар еді ғой. Что ты хочешь? Он упал с 30 метров. Қайдағы 30? Мына 30 метр ме? Егіздер көрінбейтін Гарриді алып келе жатқанын келтіру үшін араларын кішкене ашсақ айтар еді. Мұз гампитпен байланысты топастықтар. Біріншіден, мына қорапшаның ішінде толып жатқан тәттілерді алмай, неге Гарри Невилдің гампитін тартып алады? Дауып что ли? Екіншіден, көрінбейтін плащтың ішінен қолын суырып, гампитті алып жатқан кезде қалай оның қолы көрініп қалмайды? Үшіншіден, не үшін мұз гампит плащтың астында болса көрініп жүр? Төртіншіден, егер ол гампитті плащпен бірге қолымен ішінен ұстап тұрса, онда Гарри қалай оны плащтың сыртынан жалап жүр? Бесіншіден, оны неге ешкім байқамайды? Рон мен Гермионаның артында ештеңе жоқ. Келесі кадрда талдар өсіп шығады. Хоксмитқа келе қалсаң, байқаусызда министрге тап бола қаласың. Ал оларды тыңдай қалсаң, МакГонагал мен министр сюжетке керек ақпараттарымен тура сол уақытта бөлісе кетеді. Оның үстінен есік екі мәрте өздігінен ашылғанына да ешкім алаңдамайды. Ауладан қыс кетпей жатып көбелектер ұша бастайды. Әдеттегідей кез келген сұйықтық жоқ шыныға жағылып камераға түскенін білдіріп қан ішеді. Гарри мына жерде тастан тұра бастайды. Ал қазір әлі отыр екен. Фильмнің ортасына қарай Питер Петтигрюдің Криса екені белгілі болды. Бірақ егіздердің қолында карта бола тұра, ылғи Ронмен бірге болатын Петтигрюді картадан байқамаған. Петтигрюдің есі дұрыс па? Көз алдында біреу таяқшамен тұрса, дәл соған қарай жүргеніңіз? Маған Северус Снейп жақындап келе жатқанда тығылып қалу керек па? Жынды ма? Қаққан қасықтай бір орында тұра беремін. Жағадағы баулар тыныш тұрмай, кадр арасында ағытылып байлануда. И никуда не сворачивай. Если что, я узнаю. Ал оған көмек керек екенін картасыз қалай біліп қойдың?
дубль арасында тағы бір жарық қосылады. Она показала, что в замке находится человек, который уже давно умер. Питер Петтигрю? Это невозможно. Невозможно, невозможно, дей бермей. Сен бесен картаны ашып қарасай, Гермиона шарды столдан лақтырғанда, түсініксіз нәрсе шошайып тұрады. Домалақ біткен жар текпешектермен төмен қарай түсе берудің орнына, жарты жолда қатып қалады. Балақайдың жылап тұрған жерінен күле салуы әртістік шеберлігінің ақаулығын білдіреді. Гарри мен Гермиона шөпке құлағанда, шөптің өтірік жай ғана төселген кілем екенін білініп қалады. Бұтақ мынадай жылдамдықпен жылжып, Гарридің эмоциясын көрсету үшін алдына кеп тоқтай тұрады. Сосын Гермиона қыз басымен Гарриді қалай бір қолымен іліп кетеді? Әй, бұл тұрмақ Илия Илин де бұны бір қолымен көтере алмаса еді ғой. Гермиона қалай мергендікті әрдікпен Гарриді інге кіргізіп жіберді? Артынша өзі қалай кірді? Бұтақты шымшып босанып кіріп кетті ме? Артқы планда есік ашық тұрады, сосын жабылады және ашылады. Сириус Блэк та, Люпин де Гарриға жақсы қарайды. Бірақ Сириустың жақсы екенін анықталмай тұрып, интриганы бұзып қоймас үшін режиссер екеуін де дем арасында қоянчық зұлымға айландырып қояды. Экспеллиармус бұған дейін жауды қарусыздандыратын. Ал бас кейіпкерге келгенде, ол сөз лақтырып жіберумен теңеседі. Таяқшалар да бұған дейін өзінің иесіне ғана тиесілетін. Ал қазір олай емес. Северус шпай тұрып түрі қатты өзгеріп кетеді. Грязный трус отрезал себе палец, чтобы все думали, что он мертв. А потом он взял и превратился в крысу. Сириус Петтигрюдің крысы екен. Ол Ронмен бірге тұратын түрмеде отырып қалай біліп қойды? Түсінен шошып оянды ма? Егер Сириус Блэкке крыса керек болса, онда оны неге Ронмен бірге сүйреп бара жатыр? Жынды ма? Петтигрю да қуады. Мына әңгімелерді естіп тұрып, неге сол мезетте Ронның қолында отыра бермей, қашып кетпеді? В виде собаки я очень добрый. Ясаға. Онда не үшін мына жерде Гарриді қорқытып, картиналарды жыртып, дәу қатынды бездірдің? Не үшін Люпен мен Петтигрю тоннельден кешірек шықты? Барлығы бірге жүрген еді ғой. Тура осы уақытта ай толып, Люпен көк жалға айнала бастайды. Бүгін далаға шығарда не ойлап шықты екен? Сосын Хогвартстың аспанында айдың басқа фазасы болмайды ғой. Петтигрю крысаға айналып жатқанда, үстіндегі киімі қалып қалады. Ал бағана керісінше адамға айналып кеткенде, шүберектер ауадан пайда болыпты. Сириус жоғарға үреймен қарап жатып, секунд өтпей ұйықтап қалады. Дементорлар бірден Гарри мен Сириустың жанын бір жолата сорып алудың орнына, кезекпен пас беріп ойнай тұрады. Әйтсе соңғы сәтте құтқарылып кете алмай қалса құрсын. Егер біреудің балтырын тістесе, аяқты тобықпен бірге таңып тастау керек. Дамблдордың есі дұрыс па? Ауыратын жер тұрып тұрған нес? Сосын тістелмеген жерді ұрса, ол да ауыра салады екен. Қауіпті іске нақты ережелермен оқушыларды хабардар етіп аттандыру керек пе? Одан да лағып, жұмбақтап, бірдемені айтып кетіп қалған абзал. Өздері түсініп алар бәлкім. Киноға шешесіз. Мәссаған, енді осы жеріне біраз тоқталайық. Біріншіден, уақыт сермеу үшін жай ғана бір оқушыға аз уақытқа өткен шаққа барып қайтуға сеніп берілді ме? Екіншіден, не үшін Дамблдор бұл бәлені Том Ридлдің балалық шағына жөнелтіліп, болашақ Волан-де-Морттың бытышын шығарып, әлемді құтқармайды? Үшіншіден, бас зұлым өзінің ең негізгі нысаны ретінде неліктен осы нәрсені көздемеді? Бір қызық нәрсе көрсетем деп, бүкіл фильмнің негізгі топастығын ашып бере салды. Сосын Рон қалайша Гермионаның бірден пайда болғанын байқап қала береді? Егер Гермиона әр уақытта сәйкесінше сол сабақтарда отыратын болса, ауадан пайда болудың не қатысы бар? Неліктен оның ауадан пайда болғанын жалғыз Рон ғана байқайды? Ешкімнің көзіне түспей жүру үшін көрінбейтін плащты өздерімен ала бармай, асқабақтардың артына тығылып отырыстарын қараш. Осындай уақыттың ішінде екеуі төмен түсіп үлгергендері қызық екен. Сосын бұл екеуі жазалаушының көзіне түсіп жүгіріп бара жатқандары несі? Ол адам емес пе? Гермиона мен Гарри осы сәтте өздерін артынан көріп тұрады. Алайда бағана бұл уақытта ешкім көрінбеген. Гермионаның тас лақтырғаны мыналарды алаңдатпайды. Желмен шүк келген шығар. Не үшін бір сценаны түсіру үшін екі сценаны пайдаланған деп сұрағын біледі. Өйткені мына сценада құмған сынғанда жартысы орында қақпағымен тұра береді. Ал басқа уақытта тас құмғанды толығымен сындырады. Хагрид қалай есікті бірінші ашты? Ал бағана керісінше болып еді ғой. Гиппогриф мынадай байластан қалай қашып кетпеген? Дамблдор мен министр ашық тұрған терезден қалай Гарри мен Гермионаның жануарды босатып тұрғандарын көз алдарынан байқамайды? Әй, соншалықты соқыр болуға бола ма? Ал қазір шыға салып қалай көрмейді? Жазалаушыға не жоқ? Ол жазалайтын нәрсесіне бір қарап қойса болады ғой? Мыналардың қашып кеткендерін министр бері қарап тұрып, байқамаған түр жасап, гиппогрифтен айырылып қалады. Өткен шақта мына үшеуі осы жерден қарап тұрып, болашақ Гарри мен Гермионаның гиппогрифті құтқарғанын бірқатар шыршалардың көмегімен көрмей қалады екен. Қандай ыңғайлы. Снейп тоннельге Люпиннің артынша кіріп, ішінде 2 минутқа кешігіп қуып жетеді. Тоннельде адасып кетті ме не? Көкжал құбыжық Гермионаның ұлығанына қарсы ұлып жүгіреді. Бірақ мына жерде тек ырылдайды. Өткен шақтағы Гарри кішкентай көлдің арғы бетіндегі болашақтағы Гаррийдің айқайын естімейді. Патронус бұғы бейнесінде болған, ал қазір шар тәрізді. Қазір Гермиона талға сүйеніп тұр, ал бағана дәл сол жерде ештеңе жоқ еді. Бұлардың таза беттері былғанған жерлерін өткізіп алдық ау деймін. Сен темір есікті жараласың ба? Ал онда неге көкжалға қарсы осы күшті қолданбадың? Бағана гиппогрифқа бірқатар сәлем салулармен отырушы қазір жай ғана секіріп мінді, шуа бер. Тап-таза тұрған аула 15 секунд ішінде шашылып кетеді. Стукач әйнектер микрофонды көрсетіп қояды.